Қайырлы күн, құрметті көрермен, тікелей эфирде ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурдо дармашы Самал Нұрым. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ташкенттегі халықаралық конгресс орталығында ресми кездесу өткізді. Мемлекет басшысын Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев қарсы алды. Құрмет қарауылының бастығы рапорт беріп, Қазақстан мен Өзбекстанның әнұраны орындалды. Қос ел басшылары бір-біріне ресми делегация құрамын таныстырды. Президенттер алдымен шағын құрамда, сосын кеңейтілген құрамда келіссөз жүргізеді. Осы сапар аясында бірқатар жаңа жобаны іске асыру туралы келісімдер жасалуы мүмкін. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев Өзбекстанға сапар аясында осы елдің президенті Шавкат Мирзиёевпен бірге Төлеби кесенесіне зиярат етті. Аталған нысан Ташкент қаласындағы көрнекті орындардың бірі саналады. Төлеби кесенесі сәулет кешенінде Қазақтың біртуар перзенті Төлеби жерленген. Айта кетейік, Ташкент шаһарының аумағында орналасқан ұлы тұлғаның кесенесі 15-ші ғасырдың бірінші жартысында салынған. Өзгеде тақырыптар агломерация құрамен оның тізбесін ұлттық экономика министрлігі жасайды. Бүгін Сенат тиісті заң жобасын мақұлдады. Құжаттай елді мекендерді агломерацияға жатқызу өлшем шарттарын енгізу ескерілген. Ірі қалалардың әкімшілік мәртебесі, демографиялық сыйымдылығы, логистикалық және экономикалық әлеуеті нақтыланады. Соңғы 10 жылда Астанада халық саны 59, Алматыда 37, ал Шымкентте 67%-ға өскен. Бұл шаһар аумақтарының ұлғаюына ықпал етіп отыр. Мысалы, Елорданың жер аумағы 3 есе, Алматы 2,5 есе, Шымкенттің территориясы 3,5 есе кеңейді. Құжат аясында шаһарға қарасты ауылдарды көркейту үшін қаржы бөліну мүмкін. Құрылыс және сәулет және тағы да басқа мәселе көліктік мәселелерді бірге шешуге мүмкіндік береді осы заң жобасы. Агломерацияға кіретін әлеуеті сондай ақ Ақтөбе қаласында бар, мүмкін Қарағандыда да бар. Халықтың саны 500 мың адам болу керек. Заң жобасы халықтың қалаға үдере көшуін бәсеңдетуді де көздейді. Тұрғындарды ірі қалаларға шоғырландырумен, перифериялық аймақтармен қарым-қатынаста реттеу тетіктері қарастырылған. Шаһарларда жылу, ауызсу, электрмен қамту және әлеуметтік нысандар салу жұмыстарын ұтымды жүргізу қамтылған. Әкімдіктерде агломерацияны реттеу жөнінде консультативті кеңестер құрылады. Және заң шеңберінің төңірегінде, мына Алматы қаласында белгіленген лимиттің төңірегінде шетелдік қаржы институттарынан қаржы қарастыру мәселесі де қарастырылып отыр. Бұл да сол Алматы қаласының проблемалық мәселелерін шешуге өз септігін тигізеді деген ойдамыз. Теміртаудағы ArcelorMittal зауытына 1 миллиард 300 миллион теңге айыппұл салынды. Бұл туралы Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті мәлімдеді. Кәсіпорынға жүргізілген мониторинг барысында нақты есептелген салықтан авансттық төлемдер сомасын төмендету фактісі анықталды. Зауыт басшылығы апелляциялық шағым түсіргенімен әкімшілік айыппұл күшінде қалды. Қарағандыда жүк көлігі майыстырып кеткен жылу магистралінің құбыры қалпына келтірілді. Мамандар ақау болған жерді дәнекерледі. Таңғы сағат 5:30-да КамАЗ жүргізушісі диаметрі 1000 мм болатын негізгі құбырды соғып кеткен болатын. Салдарынан қаланың орталық бөлігіне берілетін жылудың қысымы төмендеді. Қазір жағдай қалыпты, ал көлік иесі айыппұл төлейді. Буквально в течение 15 минут. Магистральды құбырды қалпына келтіруге бар болғаны 15 минут уақыт кетті. Қазір құбырдың ақау шыққан аумағын суға толтырып жатырмыз. Шамамен 1-2 сағатта температура көтеріледі. Қостанайда 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап қоғамдық көлікті жүру ақысы көтеріледі. Бұған дейін қала ішіндегі автобустарда электронды төлем 80 теңге болса, енді 100 теңге болмақ. Қолма-қол ақшаға 170 теңге. Балалар белгіленген соманың жартысын, зейнеткерлер 90%-ын төлейді. Ал қала маңына қатынайтын автобустардың бағасы шақырымына 5 теңгеге өседі. Яғни елді мекен қаладан қаншалықты қашық жатса, жолақы құны соншалықты жоғары болмақ. Қостанайда қоғамдық көлікті жүру ақысы 2017 жылдан бері өзгермепті. Ал одан бері жанар-жағармай мен қосалқы бөлшектің жалпы көліктің құны да бірнеше есе қымбаттағаны мәлім. Астана мен Лондон саяси және сауда экономикалық ынтымақты одан әрі нығайта бермек. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді британиялық әріптесімен кездескенде айтты. Мұхтар Тілеуберді мен Джеймс Клеверли өңірлік сондай халықаралық мәселелер бойынша пікір алмасты. Сапар барысында қазақстандық делегация британиялық инвесторлармен де кездесті. Минералды ресурстарды барлау және өндіру, мұнай экспортын әртараптандыру, жасыл энергетиканы дамыту, Қазақстанда су тазарту нысаны
нысандарын салу мәселелерін талқылады. Бұдан бөлек Мұхтар Тілеуберді жергілікті ресми топ өкілдерімен жүздесіп, елдегі саяси реформалар жайлы баяндап берді. Біз мына экономикалық жағынан ең біріншіден сауда, екіншіден инвестициялар тарту мәселелерін талқыладық. Қазір екі жақты саудамыз жылдан жылға өсуде. Сонымен қатар Ұлыбританияның компаниялары біздің экономикаға 20 миллиард ақш доллардан астам инвестицияларды салды. Бельгия астанасы Брюссельде Европалық одақ ғимараттарының жарығы өшірілді. Шара Ресейдің әуе соққыларын бастан өткіріп жатқан Украина халқын қолдауға бағытталған. Соңғы апталарда Украинада дрон шабуылдарынан миллиардтаған адам жарықсыз, жылусыз, сусыз қалды. Киев пен батыс елдері Кремльдің әрекетін себепсіз басқыншылық соғыс деп сипаттайды. Европада мерзімдік тұмау өршіп тұр. Соңғы бір аптада жұқпалы індетке шалдыққандар 60%-ға көбейген. Кей өңірлерде COVID пен респираторлық аурулар да күшейген. Бұл денсаулық сақтау саласына салмақ болды. Қазір бізбен Брюссельден әріптесім Нұрсұлу Қасым байланыста. Нұрсұлу, қарт құрлықтың қай елдерінде індетті жұқтыру көрсеткіші жоғары? Мерзімдік тұмау Еуропаның 25 мемлекетінде тіркеліп, күн өткен сайын індеттің таралуы күшейіп барады. Италияда қазір жағдай ауыр, елде тұмауды 3,5 миллионнан астам адам жұқтырған. Польша мен Германияда да соңғы бір аптада 65 мыңға жуық адамнан осы респираторлық вирус анықталған. 55 жастан асқан ересектер мен 4 пен 14 жас аралығындағы балалар арасында індет өршіп тұр. Польша ауруханаларында олардың педиатрия бөлімшелерінде орын тапшы. Францияда да медицина мамандары COVID тұмау жұқтырып ауырып жатқан медбике дәрігерлер жетіспей, жоспарлы операциялар кейінге шегерілуде. Сұхбатты назарларыңызға ұсынамын. Қарт құрлық ауруханаларында жұқпалы індеттермен түскен науқастардың көп болғаны сонша, жатқызатын жер таппай жатырмыз. Жағдай өте ауыр. Сондықтан азаматтар жеке бас гигиенасын сақтап, иммунитетті күшейтпесе болмайды. Эпидемиолог мамандар Рождество жаңа жыл мерекелерінен кейін қаңтарда тұмау мұнан да өршіп, ауруханаға түсушілердің саны көбейіп кетуі мүмкін екенін айтады. Індеттің таралуына тосқауыл қою үшін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Еуропалық бюросының басшылары халыққа тұмауға қарсы, ковидке қарсы екпе салдыртуға шақыруда. Сондай-ақ Еуропаның бірқатар мемлекеттерінде адам көп шоғырланатын жерлерде тұрғындарға қайтадан маска киюге кеңес беріп жатыр. Әріптес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қытайда COVID-тің өршуіне алаңдаушылық білдірді. Кейбір болжамдарға қарағанда, келесі жылы бұл елде инфекция өрши түсіп, миллиондаған адамның өліміне әкелуі мүмкін. Бұл орайда халықаралық медициналық мекеме Қытай үкіметінің тұрғындарды иммундауға бағытталған әрекетіне оң баға берді. Жаппай шерулерден кейін елде желтоқсанның басында локдаун ережелері жеңілдетілді, содан бері науқастар саны күрт артып отыр. Елге оралсақ, Абай облысындағы Шүлбі кентінде жаңа шипажай ашылды. 65 орынға арналған сауықтыру орталығы мүмкіндігі шектеулі жандарға, қарттар мен ардагерлерге қызмет көрсетпек. Әлеуметтік мекеме негізінен оңалтумен шұғылдануды көздеп отыр. Өйткені өңірде 28 мыңнан астам мүгедектігі бар адам тұрады. Алайда оларға талапқа сай ем жүргізетін орын жоқтың қасы. Жаңа нысанда жақын арада тұзды сумен, батпақпен емдеу бөлмелерде ашылмақ. Жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асты, яғни нысанды іске қосқан кәсіпкер өз тарапынан ғимаратты қолданысқа беріп, мамандармен қамтуға жауапты. Ал мемлекет келушілерге тегін емделу үшін қаржы бөледі. Абай облысында санатория аздау. Соның Шүлбин санаториясын аштық. Бұл жерде пенсионерлер, инсульт, инфаркт алғаннан кейін ем алатындар болады. Бір 40 адам да, әзірше бір 40 адам жұмыс орнына ашылды. Мемлекетіміз қолдаса, дамытамыз алдыға. Мүгедектігі бар жандарға ем көрсетсе, оны бюджет толықтай өз тарапынан төлеп бере алады. Яғни бұған тек қана біздің Абай облысы емес, бүкіл Қазақстандағы мүгедектігі бар жандар келіп демалуға болады. Егер осы шипажай таңдап алатын болса. Алматыда мүгедек балалар мен ересектерге жаңа жыл кеші ұйымдастырылды. Мерекелік шарада 100-ден астам бала түрлі ойындарға қатысты, сыйлық алып мәз-мәйрам болған олар мерекелік көңіл-күйді сезінді. Ата-аналар ерекше балалардың осындай ортада көңілі сергіп ашыла түсетінін айтады. Сол себепті қайырымдылық шарасының мән-мағынасы зор, дейді әлеуметтік қызмет көрсету орталығының мамандары.
олар негізі осы мероприятияны жақсы көреді. Биге, биді, бұлар өздерін құрықтары ғой. Олар өздері ем еркін сезеді, осы қысылмайды. Ол өздерінің ортасы ғой. 100 балаға сыйлық береді. Үйде қалған келемайтын балаларға, төсек тартып отқан балаларға, оларға біз міндетті түрде үйлеріне апарып береміз. Қызылордада қазақтың ұлы жазушысы Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына орай республикалық ақындар айтысы өтті. Сөздің гені ойдың кемелі атты тақырыпта ұйымдастырылған жыр додасында 12 дүлдүл ақын сынға түсті. Сөз зергерлері әлем таныған қазақтың классик жазушысы Әуезовтің есімін ардақтап шығармашылығын дәріптеді. Өнер бәйгесін Аманжол Әлтаев жүргізіп, айтыстың ақтаңгері Айпек Қалиев, Рүстем Қайыртай, Мейірбек Сұлтанған секілді елге танылған ақындар сырдағы аламаның көркін қыздырды. Келі өнерді сағынған жұртшылық та жыр жүйріктеріне құрмет қошемет көрсетіп, айтыстан керемет рухани азық алды. Мұхтар Әуезов әдебиеттің жағдайымен адамзат жалғастырған алтын көпірі, сондықтан келген ақындардың әрқайсын дайындығы жақсы деп ойлаймын. Өйткені теңізден қалауынша сусындады ғой, бәрі де Мұхтар Әуезовті оқып өскен. Бүгінгі айтыстың құрамы да Менделеев кестесіндей өте тамаша. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 17:00-де. Әрі қарай ауа райы туралы мәлімет.